Сонымен президент жанындағы ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің алғашқы жиыны да өтті. Президент Қасым Жомарт Тоқаевтың мынадай сөздерін келтіреміз. Шын мәнінде баламасыз, бастамасыз және белсенділіксіз даму болмайды. Осы үш кит ілгерілеуді қамтамасыз етеді. Қазақстанның қазіргі сыртқы идеологиясында халық жауы, бесінші колонна, ықпал ету агенттері сияқты түсінік жоқ. Бұл біз үшін жат нәрсе. Біз өз азаматтарымыздың адалдығы мен патриоттығына нық сенеміз. Порой некоторые лозунги и призывы выглядят. Кейде кейбір ұрандар мен дөулер өте тартынды көрінеді, бірақ олардың авторларының ел алдында ешқандай жауапкершілігі жоқ. Реформа үшін реформа. Бұл дағдарысқа бастайтын жол, әрі мемлекетті басқарудан айырылуға келіп соға. Ешқайсымыздың мұны қаламайтындығымызға сенімдімін. Даму дәйекті әрі үдемелі болуы тиіс. Сонда ғана біз өзіміздің мемлекеттілікті сақтауға және нығайтуға бағытталған азаматтық әрі саяси борышымызды орындаймыз. Айтылған ұсыныстар мемлекет пен қоғам дамуының барлық салаларын қамтиды, яғни саяси даму бағыты, экономикалық даму бағытында, әлеуметтік даму бағытында әртүрлі ой-пікірлер айтылды. Бір аптаның ішінде соның бәрін жинақтаймыз, жүйелейміз, пысықтаймыз, сосын бір неге құжатқа түсіріп, оны сол жұмыс топтарының талқылауына жіберетін боламыз. Шыныменен де ұлттық кеңес тек қана орталық деңгейде жұмыс істегендіктен мына өңірлерді қалай қамтамасыз етеміз? Біз қазір екі форматты ойладық. Көшпелі отырыстар. Біздің тобымыздың бірінші көшпелі отырысы Арыс қаласында өтетін болады. Біздің алаңымызды қолданып, біз сол жергілікті көкейде жүрген сұрақтарды жинап, талқылап, талдап президенттің назарына шығаруымыз мүмкіндігі бар. Ашу, ыза, реніш, наразылықтың неден шыққанын көз ашық, көкірегі ояу әрбір азамат бағамдай алады. Бірақ ешкім сиқыршы емес. Иә, өзгерістерді бөтен біреу де жасап бермейді. Және ол келіссөзсіз, компромиссіз жүзеге аспайды. Бірақ еш нәрсеге қарамай, мылтықсыз майданда шүріппе басылмау керек. Кинорежиссер Ермек Тұрсыновтың сөздері елең еткізді. Бағдарлама соңында береміз. Ал президент Твиттердегі парақшасында былай деп жазды. Қордаланған түйткілдерге жаңа шешімдер ұсыну қажет. Саяси жүйені жаңғыртуға, әлеуметтік және экономикалық саясатты жандандыруға, құқық қорғау және сот органдарын реформалауға бағытталған ұлттық қоғамдық сенім кеңесі мүшелерінің үздік идеяларын осы жұмыс барысында қолданамыз.